Всем спокойной ночи. Бізде поздний ужин, заслуженный, потому что біз только обед іштік, да? Не помню я уже. Мен бір нәрсе уайымдап отырмын. Нені? Ертең үлгереміз ба? Ертең бізде еще қайттан көп ресторанға соғамыз да, и түнгі 11:50-де вылет. Это ладно, мынаны қарасаңыздар. Это, как это? Гонорарлар. Вот. Я кушаю. Санайды екен десең. Кто угадает, соған. Түнгі Отправим. сағат 3:30-да бургер жеп жатқан Жұлдыздан бір сәлем. Иә, говяжий. На. И паста. Еңбектің нан тәтті деген. Гүлдерді қалап кетеміз ертең. Иә. Қала ма? Қалады, иә. Қалады. Носки бар подарокта там. А, Атырауға риза Шапандар. отырмыз. Потолок отыр, иә, қаттар салып жатыр, иә. Иә, күшті. Атырау, біз жақсы көреміз. Все, всем қайырлы түн, күшті болды. Атырау ұнап жатыр бізге. Өте ұнап жатыр. Күшті салып жатыр. Мынандай вафли халаттармен отырмыз. Халаттарлап кетеміз. Ойланып көрейік, ойланып көрейік. Мынандай лампа. Вот классно. Лампаларлап кетеміз. Күшті отыр. Рахмет, қазақ елі. Ас болсын. Іш ашып көрсек болмайтын заттар мына ішінде. Ертең бұйырса енді. Сен сыйлық берген интрига келіп толып Иә, сол ғой. Мынау енді бетіңізге, мынау да сол. Енді бренд көрсетсем, сіздің аккаунтыңызға реклама болып кетеді просто. Сосын ар жағындағы, иә, сол түсіндіңіз ғой, иә. Ар жағындағын түсінді ғой енді, в общем, ар жағындағы, бер жағындағы деп тұрмын ғой. Қалғанын өзі біледі. Рахмет үлкен. Заттар енді. Түкіріп кетті. Басталмай жатыр па? Рахмет үлкен. Мынау біздің Жұлдыз ханымға Рахмет. тоже күшті набор. Өзіңізге Рахмет пайдаланыңыз. көп көп. Әдейі айтып тұр, қызық болсын. Мынаның барлығы бетке, денеге жағатын крем дейді. Жалғыз бет емес. Қоймай ма? Бұл да қоймайды. Жади, біз сені До конца. қатты жақсы көріп қалдық. Біз де Мы жақсы. тебя полюбили. Иә, күшті. Бір күнде сағынып қаламыз. Енді Алла амандық болса, Атырау болып бір армия адам келе жатыр ертең. Бұйырса, иә, сосын Бұйырса, бір 4-5 сағат көрмейміз, 9 сағат, 8, иә, 9 сағат. Сондай. Бірақ дегенше мен бірден айтайыншы, Мөлдір ханым бар ғой, күшті, ең активный қалаларға өзінің қыздарымен күшті встреча жасайын деп жатыр. Алдағы уақытта үлкен мега жоба Қазақстан бойынша. Бұйырса, Алла амандық. Иә, бұл қыстікі, көктем, жаз, күз. Көктем, иә, жылда төрт рет. Вообще күшті идеялар келіп жатыр. Иә. Қуаныштымын, рахмет үлкен, рахмет.